Еске алумен өлең жыр оқылғанда, өртесегер жүректі жалын ішкі, мәңгілікке аттанған жақын жанға жеткізе алмай, айта алмай сағынышты. Жақсы жанның дәріктеп жүрген көшін, өмір жолын ұрпаққа құрыптауға, көз алдынан өшірмей нұр бейнесін, ұлы жанды тиіспіз ұмытпауға. Ең тамаша сөз бұл өмірде әке деген. Суыққа бір шалдырмай мәпелеген, өмірдің соқпағымен өрге тартып, алдымен адам бол деп жетелеген. Тағдырдың жазғанына кеуде тосқан, біз үшін еңбек еткен еш тынбастан, алаңсыз сауық сайран шалқып жүрміз біз бүгін әкеміздің арқасында. Ана жан, шаңыраққа болдың пана, жамандық қылмаушы едің ешбір жанға, амал не, жоқсыз бүгін ортамызда, сағындық әке ананы баршамызда. Жан ана, ұл қызыңның тірек едің, тірі болсаң жарқылдап жүрер едің, болмасаң да бүгін біздің жанымызда, айтқан сөзің тәтті күлкің жадымызда. Жұбанышпен жанымыз жабырқаулы, сағынышпен туғандарың еске алады, өзіңізбен өткен күндер жадымызда мәңгіге сақталады. Өмір сыйладың, мәпеледің, ұл қызыңды жетеледің, мақсатына көздеген. Жылы сөздерің жүрегімде, өзің барда бұл өмірде, жалын биік өзгеден. Анашымай, көктегі күндей, көктемгі сепкен жанына жанашырай, сағындым сен.